Ұлы Отан соғысына қатысқан ауылымыздың ардагер аталары соғыстан кейін бейбіт күнге оралып туған жеріне де жан қиярлықпен еңбек жасады. Біреуі мал шаруашылығында, біреуі техникасын жүргізіп, ел экономикасын көтерді. Ұстаздық қызмет жасап, білім нәрін септі, ұрпақ сүйді. Оқ пен оттың арасынан аман оралған біздің атамыз Құнанбаев Нұғман 50 жасында, яғни 1943 жылы майданға аттанып, соғыстан кейін бүлінген қалаларды қалпына келтіруге де өз үлесін қосады. 1946 жылы елге келген соңда туған жеріне көрсеткен адал қызметі бағаланып, 1948 жылы еңбек қызыл ту орденімен наградталады. Ең өкініштісі, бейбіт өмірдің дәмін татып үлгермей, оқыста 1949 жылы 9 май күні қайтыс болады. Ал 41 ардагер аталарымыздың Ұлы Отан соғысында көрсеткен ерліктері үшін, әрқайсысының кеудесінде ерлігі үшін, әскери қызметі үшін даңқ ордені, бірінші, екінші дәрежелі отан соғысы, қызыл ту ордендері мен Ұлы Отан соғысында Германияны жеңгені үшін медальдарын кеуделеріне тағып туған жеріне оралды. Бүгінде соғыс ардагерлерінің өмір жолы қайсарлық пен өжеттіліктің айқын көрінісі, ерліктің нағыз үлгісі. Олар қалдырған із бейбіт заманның баға жетпес қазынасы. Әр ардагердің жүрек түкпірінде жазылған тарих бүгінгі ұрпақ үшін мәңгілік мұра екені сөзсіз. Сол себепті аталарымыздың ерлігін ұлықтап еске ала отырайық. Жайлы айтар болса мен бүгін, армандаған өз халқының теңдігін, отан үшін жаулармен айқасты, ұмытпаймыз қайсарлығын ерлігін. Сол соғыстан аман келген атам ер, батырына кең құшағын жаяр ел. Атын айтып мақтанамыз ұрпағы, аңыз адам менің атам майдангер. Өз елінің мол үмітін ақтаған, ұл мен қызын өнегемен баптаған, оққа ұшып опат болған майданда, достарына зор құрметін сақтаған. Менің атам ер майдангер сыйлы адам, аттамаған адам иылып ибадан, өз үлесін қосып жаудан тазартып, бейбіт күнді бәрімізге сыйлаған. Соғыстан соң жұмыс жасап қарқынды, елемеген ыстықпенен салқынды, төс белгілері жемісі ғой еңбектің, із қалдырдың дәріптейміз даңқынды. Бейбітшілік оталауы сөнбесін, сұм соғысты енді елім көрмесін. Қанын төгіп жер мен елді қорғаған, майдангерлер аты мәңгі өлмесін. Қанын төгіп жер